Сәлем команда, қалайсыздар? Бүгін сіздерге ВК-да жарнаманы қалай жасау керек, сол жайлы түсірем. Мінекей ВК-даға кіресіз. Сөйтіп, үш сызықты сол жағында үш сызықты бассаңыздар, группа деген тұрады, группаға басасыздар. Осылай шығады. Яғни, бұл жерге не істейсіздер? Сол оң жағында поиск деген тұр ғой, сол жерге мысалға сауда деп жаздық көреке. Сауда деп жазсаңыз, мінекей шығады. Әйелдер саудасы бірінші очередь шықты, мінекей соған кіресіздер. Кіргеннен кейін жоғары көтересіздер. Новый запись дегенге басасыздар. И бүйтіп кішкене басып тұрасыздар да, жіберіп басаңыздар, ставить деген сөз шығады. Сол ставить деген сөзді басса, жарнамаңыз мына жерге шығады. Көрдіңіздер ме? И кеттік ары қарай. Мына жерде фото тұрады, сол астында фотоның несі тұрады, соған басасыздар. Загрузить фото из галереи деген сөз бар, соны басасыздар. Содан кейін мына бірінші фото тұр ғой, мен дайындап қойғам әдейі біріншіге. Соны белгілейсіздер де, астында прикрепить деген сөзді басасыздар. Көрдіңіздер ме? Міне птичка шыққан кезде, жоғар жағында птичка тұрады, соны басасыздар. Сол кезде мынау бүйтіп обновить етіп жіберсеңіз, мына группаға шықты. Көрдіңіздер ме? Мінекей 4600 адам бар екен. Менің группам ол. Мен келесі группа Атырау сауда Дина дейді. Соған кіре басасыздар. 21 мың, 23 мыңдай адам, 22 мыңдай адам бар екен. Жоғары қарай көтересіздер. Мені блокировать етіп тастапты. Бұл болмайды. Так, келесі Байғани саудаға кіреміз. 20 адам бар. Мінекей, бұда предложить новость деген бар. Соған басасыздар. То есть предложить новость дегенге басасыздар. Тағы да кішкене басып тұрсаңыздар, 2 секунд жіберіп қалсаңыздар, мынандай ставить деген сөз шығады, соған басасыздар. Астында фотоның сурет тұр ғой, соған бассаңыздар, загрузить из галереи деген бар, соны басасыздар. Соны мынаны белгілейсіздер, астында прикрепить деген сөзді басасыздар. Мына птичка шыққан кезде, мынау жоғары жағындағы птичканы басасыздар. Сөйтіп, обновить етсеңіздер, ол мына жерде тұрады, яғни администратор одобрение берген кезде, мыналардікіндей болып, бізге де шығады. Тағы үшінші вариантты көрсетіп жіберейін тағы да. Мысалға сауда Атырау деп тұр, міне кіресіздер, 8 мың адам бар екен. Новый записьқа басасыздар. Кішкене басып тұрсаңыздар, ставить деген сөз шығады. Ставить етесіздер, фотоға басасыздар, загрузить из галереи, белгілейсіздер, прикрепить. Мына жердегі нөмірді түсіндіңіздер ғой, қалай өзгертетінін, сұрақтың алдына қоясыздар да. Сұрақтың алдына қоясыздар, нөмірді бүйтіп өшіресіз, мына жерге дейін. Сөйтіп өзіңіздің нөмір жазасыз. 780 66 19 деп. Көрдіңіздер ме? Бір рет копировать етіп алсаңыздар болды. Сол. Түсінбей қалсаңыздар, қайтадан бастап көріңіздер.